Жыл басынан бері 2482 солтүстік қазақстандық көпбейінді қалалық жедел медициналық жәрдем ауруханасының жарақат пунктіне жүгінді. Көпшілігі көктайғақ салдарынан көшеде құлап, салдарынан әртүрлі жарақат алған. Оларға әдетте қажетті медициналық көмек көрсетілгеннен кейін амбулаториялық емделуге жіберіледі. Үсік шалғандар да жиі түсетін болған. Қалалық көп салалы медициналық жедел жәрдем ауруханасының жарақат пункты қала тұрғындарынан бөлек аудан халқына да қызмет көрсетеді. Қысқа уақытта бөлімшеде пациенттер саны еселеп артады екен. Дәрігерлер мұны көктайғақпен және аязбен түсіндіреді. Для зимнего времени характерно. Қыс мезгіліне тән жарақаттар ол білек пен иық сынығы, бірақ одан да ауыр жарақаттардың куәсі болып жатамыз. Мәселен, мойын мен жамбас сүйектерін зақымдап алғандар да болады. Ондай жарақаттар болған жағдайда жедел түрде ота жасалады. Қазіргі таңда травматология бөлімшесінде 14 дәрігер жұмыс істейді. Жыл басынан бері орталыққа 2,5 мыңға жуық адам көмекке жүгінген. Ал күніне орта есеппен 50 адам дәрігерлік тексерістен өтсе, оның 12-13-і ауруханаға жатқызылады. Бөлімше 105 орынға шақталған. Біздің бөлімшеге әртүрлі жарақаттармен келіп түседі. Тіпті оның арасында үсік шалғандар да бар. Және ең өкініштісі, жыл сайын травматология бөліміне жүгінетін науқастардың қатары көбеймесе азая. Бөлімше дәрігерлері дене жарақаттарынан бөлек күн сайын жамбас және тізе буындарын ауыстыру сияқты жоғары технологиялық жоспарлы оталарды өткізеді. Орташа алғанда олардың саны жылына 150-ге жетеді. Тағы 200-ге жуығы ірі буындардың атроскопиялық отасы. Осы жылдан бастап травматологтар вальгус деформациясына да ота жасайтын болды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында операция тегін жүргізілмек. Әмірі Ақбатай, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.